Жапонияда ерлі-зайыптылардың дені төсекте бөлек жатқанды дұрыс санайды. Олардың мұндай тоқтамға келуіне бірнеше себеп бар көрінеді. Осы шығарылымда осы себептерді бірге ашып талқылайтын боламыз. 126 миллион халқы бар Жапонияның тұрғындары жер тапшылығына қарамастан үйінде жеке-жеке төсек орны болғанына ерекше мән береді. Көптеген жапондық ерлі-зайыптылар үшін отбасылық өмірде төсекте бөлек жатқан қалыпты жағдай болып саналады. Оған бірнеше себеп бар. Біріншіден, жас жұбайлар некесі қиылғаннан кейін көп ұзамай бір-біріне серік ретінде емес, жақын ретінде қарай бастайды екен. Махаббат ешқайда жоғалмаса да бір-біріне және бір-бірінің жеке аймағына деген құрмет пен сыйластық алға басатын көрінеді. Оның үстіне еңбекқорлығымен танымал жапон ерлі-зайыптылардың жұмыс уақыты әртүрлі болып жатуы да сирек емес. Сол себепті жұмысқа ерте тұра алу үшін олар бір-бірлеріне қорлығымен немесе өзге де ұсақ түйек мәселелермен кедергі келтірмегенді жөн санайды. Біріншіден, жас жұбайлар некесі қиылғаннан кейін көп ұзамай бір-біріне серік ретінде емес, жақын ретінде қарай бастайды екен. Махаббат ешқайда жоғалмаса да бір-біріне және бір-бірінің жеке аймағына деген құрмет пен сыйластық алға басатын көрінеді. Оның үстіне еңбекқорлығымен танымал жапон ерлі-зайыптылардың жұмыс уақыты әртүрлі болып жатуы да сирек емес. Сол себепті жұмысқа ерте тұра алу үшін олар бір-бірлеріне қорлығымен немесе өзге де ұсақ түйек мәселелермен кедергі келтірмегенді жөн санайды. Екіншіден, жапониялық қыз-келіншектердің дені баласын қасына алып ұйықтағанды дұрыс деп санайды. Осы орайда отағасы олардың төсегін тарылтпай бөлек төсекте ұйықтауды ұйғарып жатады. Зерттеушілер де баланы анасының түнде қойнына алып жатуының пайдасы зор екенін алға тартуда. Құрметті көрермен, сіз жапон халқының осындай ұстанымдарын қолдайсыз ба? Өз пікірлеріңізді төменге пікір алаңына жазып қалдырыңыздар. Назарларыңызға мың алғыс. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.